еліміз метан шығарындыларын азайту жөндігі жаһандық міндеттемеге қосылуған етті. бүгінде бұл бастамаға әлемнің 150 мемлекеті қосылып климаттың өзгеруінен болатын терс әсердің алдын алуға күш салып отыр қазақстанның да бұл бағыттағы ұстанымы берік еліміз 2060 жылға дейін көміртекті бейтараптыққа қол жеткізу стратегиясын қабылдады және ауаны ластаушы шығарындылардың деңгейін төмендету жоспарын жасады метан ең қуатты парниктік газдың бірі мамандар қандық жылынудың 30 пайызының әсерінен дейді зерттеушілердің соңғы дерегіне сәйкес метан жер температураның бір градусқа жылынуына себеп дау өткен жиында отандық және қалғарал қауымдастық өкілдері климаттың өзгеруімен күреш жолындағы мақсат міндеттерді талқылады самом деле это уже второй климатический диалог бұл екінші рет өткізіп отырған климаттық пікір алмасуымыз мемлекет басшысы өз жолдауында қазақстан көміртекті бейтараптыққа қол жеткізу стратегиясын қабылдағанын атап өтті еліміз халықаралық аренадағы жауапты ойыншы ретінде жаһандық климаттың өзгеруіне қатысты бастамаларды қолдайды бүгін біз осы бағытта қандай әдістер мен технологиялар тиімді жұмыс істейтінін талқыладық в казахстане қазақстандағы жалпы газ шығарындыларының он бес он жеті пайызы метаннан тұрса оның жарысы энергетика саласына тиесілі ластаушыларды азайту саланың тұрақты даму мақсаты үшін қажет біздің жұмыс бағдарламамызда париж келісіміне қатысты міндеттемелерді орындау бойынша елдерге көмектесу бағыты бар метан шығарындыларын ерікті түрде азайту осы жүз жылдықтың соңына дейін жаһандық температураның көтерілу кейін, бір жарым пайызға азайту мақсатына қол жеткізу үшін маңызды